Армансыз қымбатты көрермен, Жетісу арнасында қазақтың ұлттық өнерін дәріптейтін қазақ үні жобасы. Хабарымыздың бүгінгі саны қорқыт күйлеріне арналады. Бүгін бізде қонақта Қазақстан Республикасының құрметті педагогы, республикалық конкурстардың лауреаты, халық аспаптары бөлімінің оқытушысы Айгүл Файзуллақызы Асанова қонақта. Студиямызға қош келдіңіз. Енді бүгінгі тақырыбымыз қорқыт күйлеріне арналады. Өзіңіз қобызда ойнап жүргеннен кейін білесіз. Қорқыт пен қобыз екі ұғым. Қорқытты айтсақ қобызды, қобызды айтсақ қорқытты есімізге түсіреміз. Енді осы орайда сіздің ойыңыздағы қорқыт қандай? Қорқыт түркі тілдес елдеріне ортақ ойшыл, жырау, философ, күйші, бақсы болған. Қорқыт жалпы тарихта болған. Ол туралы деректерде көп, аңыз әңгімелерде көп. Қорқыттың дүниеге келгенің өзі де бір таңғажайып бір аңыз әңгімелерде бар. Соны айта кетейін енді. Қорқыт дүниеге келгенде, дейді, анасы қорқытты құланның етіне жерік болып, 3 жыл 9 күн көтерген, дейді. Бір күні толғатып жаңаға күні туылған кезде қорқыт дүниеге келеді екен. Қорқыт дүниеге келгенде жер аспанды қара бұлт жаулап, жел қараңғылай бастайды, қорқыныш сезімдер пайда болады. Сол кезде жаңағы ұшқан құс, аңдар, жануарлардың барлығы жаңағы таңғажайып дүниеге бөленеді, дейді, бәрі тынышталып қалады. Сол кезде қорқыт дүниеге келген екен шырылдап. Сол кезде халықтар келіп, баланың түрін көрсе, баланың түрі қорқынышты бір қара домалақ болып келеді екен, қорқыныш сезімі болады. Ауыл адамдар қашып кетеді екен. Қорқыттың жаңағы анасы баласын емреніп, емізіп, сөйтіп 40 күні толған кезде шілдеханасына ауыл адамдар келіп баланың түрін қараса, бала кәдімгідей адам сияқты болады екен. Сондықтан ел аузында жаңағы елдер баланың атын қорқыт деп қойық, деді. Содан бастап қорқыттың аты қорқыт болған екен. Жалпы қорқыттың күйлері өзі мифологиялық, философиялық тұрғыда құралған күйлер. Енді ол кісінің өзі 13 жыл бойы халықтың мұңы мен зарын, қуанышы мен қайғысын, үміті мен арманын баяндап, осы аспабының өзі үні мен сарыны келісіп, сондықтан да ол киелі саналады. Ал осы Қорқыт атаның шығармашылығы сіз үшін несімен ерекше? Қорқыт атаның шығармашылығы бұл күйлердің бәрі жаңағы айтып отырмыз ғой, аңызбен тұспа-тұс, күйін айтып отырып біз аңыздарын айтамыз. Қорқыттың жаңағы дүниеге келгенінің өзі де бір ғажайып. Ал енді күйлері өзі әр күйінің, жалпы қорқыттың күйлері бізде бір 20 шақты күйі бар деген сондай мәлім бар. Бірақ бізге мәлім, бізге жаңағы біз үйренгеніміз 11 күйін білеміз қорқыттың. Атап өтсек, желмая күйі, байлалу кектің зары, сарын, қорқыт, қоңыр, бәшбай, тарғылтана, ұшардың ұлуы деген сияқты күйлері бар. Олардың әр күйінің өзі қорқыттың өмірімен байланысты. Ал енді жаңағы айтып отырып қой, ерекшелігі ол қорқыттың өлімнен қашқандығы. Қорқыт бір күні жас кезінде, бала кезінде қорқыт түс көреді. Түсінде бір әуле айтады екен, жасын 40-қа келгенде өлім жаныңды аламыз, дейді. Сөйтіп бір аспапты ойлап тапсаң, сол сені арғарай ұзақ саған өмір сыйлайды, дейді. Сөйтіп қорқыт сол аспапты іздей бастайды. Сөйтіп бір күні жаңағы тағы да бір әуле келіп түсіне айтады екен, қарағайды ойып алсаң қобыз деген аспап шығады. Жалпы сөйтіп жаңағына осылай қорқыттың жаңа түстеріне енгеннен кейін бар, қорқыт осы қобыз аспабын ойлап табады екен. Сөйтіп жаңа әр күйін айтып отырмыз ғой, әр күйі өзінің өмірімен байланысты. Мысалға тарғылтана деген күйі бар. Тарғылтана деген күйінде қорқыт жаңағы жастау кезінде келе жатса, бір бала жылап отырады екен. Бала жылап отырады да баланың жанына келіп жаңағы не болды деп сұраған кезде баланың аяғына шөгір кіріп кетіп, жаңағы шөп дейді ғой, кіріп кетіп жылап отыр екен. Сөйтсе бала жаңағы бұқа тана дейді ғой, тана бұқалар, солар
атарға қосылмай жүрген, бір ерекшелем жүрген, бір бұқаны көреді екен. Сол бұқаға жете алмайды екен бала. Сөйтіп аяғына жаңа шөгір кіріп кетіп жылап отырған екен. Сол кезде қорқып, қазір мен саған бұқаны қуып, ұстап алып келем, атарға қосамыз дейді. Сөйтіп, нені бұқаны қуады екен. Сөйтсе, ана бұқа жүйрік болады екен, ұстатпайды екен қорқытқа. Қорқыт әрі жүгіріп, бері жүгіріп, ақырында жаңаға бұқаны атарға қосып, ұстайды екен. Сол кезде қорқыттың аузынан байқаусы да өлсем де сені қуып жетем деген сөз аузынан шығып кетеді екен. Сол мезеттен бастап қорқыттың алдына жаналғыш келеді екен. Әзірейіл келіп, қорқыттың жаңаға жанын алуға күтіп жүреді екен. Қобыздың ойлап тапқан қорқыт осы аспаппен жаңаға қобызын тартқан кезде әзірейіл бұған жоламайды екен. Содан бастап жаңаға тарғылтана деген күйі дүниеге келген екен. Жалпы енді күйлердің бәрі көп, әр күйі жаңа айтып отырмын өзінің өмірімен сай деп. Соның ішінде бір маған өзіме жаңағы сіз айтып отырсыз ерекшелігі ұнайтыны деп маған өзіме қатты ұнайтын қорқыттың қорқыт күйі. Қорқыттың қорқыт күйінде оның үш түрі бар. Соның мен қазір екінші түрін ойнап беремін. Жалпы бірінші түрде, екінші түрде, үшінші түрінде де қорқыттың өміріне деген есеп беруі, өлімнен қашқандағысы, қай жерге барса да қорқытқа көр қазып отқан жаңағы адамдарды көргендігі, дүниенің төрт бұрышын шарлағандығы, сөйтіп айналып келіп қайтып өзінің еліне оралғандығы, жаңа дарияның бойында отырып осы қобызын тартып сондағы қорқыт деген күйі дүниеге келген екен. Сол күйді ойнап көрсетсем ба? Тамаша, махаббат. Келді, керемет. Енді осы Қорқыт атаның күйлерінің ішінде өзіңізге жаныңызға жақыны осы қорқыт күйі. Ал ең алғаш қай күйін орындадыңыз?
Ең алқаш осына мен жалпы музыкалық мектепке келген кезде мен прима обыз оқан. Сосына Чайковский атында Алматы музыка колледжіне түскен кезде мен өзім арнайы қыл обызға түстім. Қыл обызы ұнатып, қыл обызын дауысын естіп, күйлерін ұнатып, сөйтіп қыл обыз классына келген болатынмын. Сол кезде ұстазым Гүлзе апай деген болған, сол кісі маған сарын деген күйден баса беретті. Прима қобыз оқып келген, ол классикалық аспап қойынды. Оқып келген балаға бірден жаңағына қорқыттың күйлерін алып кету, үйрену, кішкене қиындыққа да соқты. Бірақ дегенменде, ол кезде жаңағына қазіргіде YouTube, ақпараттар ондай аздау болатын. Пластинкадан тыңдайтын біз. Сөйтіп пластинкадан маған күйлерін тыңдатты, ұстазым қызықтыра білді. Әр түрлі жаңағына қобыз аспабында әдіс тәсілдер деген болады. Қазір ойнап көрсетем сіздерге. Табиғаттың дыбыстары, ұшқан құс, аққу, желдің дыбысы, қасқырдың дыбысы, жыланның ұлығаны, жалпы сондай табиғат дыбыстарын салуға болатын көрсетіп, сөйтіп қызықтыра білді де. Содан бастап мен осы күйге деген құмарым ашылды. Сөйтіп ең бірінші алғаш күйім менің сарын деген күй болатын. Ал осы қорқыттың күйлерін қазір қаншалықты дәріптейсіз? Қорқыттың күйлерін біздер жаңағы айтып отырмыз ғой, балаларды қызықтыра білу үшін жаңағы көптеген осындай ақпараттар, қазіргі заманда дамыған заман ғой, қазір деген өте көп жаңағы нелер көп ақпараттар жіберуге болады. Күйлерді орындаймын, күйлерді орындағанда жаңағы нағыз әдіс тәсілдерін көрсететін күйлерді ойнасаң, бала деген қызыға біледі, сөйтіп ел жұртқа шығып, жаңағы мектептерге барып, лекциялық концерттер беріп, сөйтіп жаңағы ары қарай көрсетіп дамытуға тырысамыз. Тамаша. Ендеше осы бір күңіренген дауысты қобыздың тағы бір тамаша үнін көрерменге тарту етсеңіз. Енді бұл жерде айта кететін бар, басында кіріспе жасап жіберейін. Кеше осы аяқта осы Талдықорған қаласына келіп, біздер Чайковский атындағы Алматы музыка колледжінің ұстаздары концерт берген болатынбыз. Сол концертте мен бірінші номермен шыққан болатынмын. Ол кезде мен Бақсы деген күйді алып келген болатынмын. Бақсы деген күй өзіме де жаңағы өте жақын күй. Себебі енді шынымды айтсам, жаңа ата бабаларымызда бақсылар болған, қобызбен бақсылық қасиеттер болған. Сондықтан маған өзіме осы күй өте жақсы ұнайды. Бұл Тілеп Аспантайұлының күйі. Тілеп деген ол кісі тоже да жаңа ол кісі де бақсы болған екен. Осы жалпы жаңа осы күйді нотаға түсіріп, қазіргі жақсы композитор қылғобышылар бар. Әлқуат Қазақбаев деген өңдеуші, сол кісі өңдеп, нотаға түсіріп, осы біздің заманымызға жеткізген екен. Сол күйді орындап берейін. Сосын кіріспе бойынша жаңа айта кететін, бұл күйдің бір ерекшелігі, Бақсы деген жалпы бұл кісемдеуші, көріпкел адамдар болған. Негізі жалпы бақсылық өнер екінің бірінде бола бермеген. Ол жаңағы тылсым дүниемен әр уақыттар еліне барып қайтатындай жаңағы өнерлі адам. Енді бақсылық өнерде тек қобызбен ғана ойнамай, дауылпаздармен, сыңғырлақ, даңғырамен, асатаяқтармен сөйтіп бақсы билерін билеген. Жалпы жаңағы жынды қайтару үшін, алдына келіп отқан адамның жынын қайтару үшін әр түрлі тәсілдермен билеп, сөйтіп ойнаған болатын, көрсететін. Ал енді әйел адамына келген кезде, жалпы тек әйел ғана адам емес, жалпы бақсылар негізі бетін жауып ойнаған дұрыс деп санаған. Сөйтіп менде кеше концертке келген кезде сол бетімді жауып, сөйтіп ойнаған болатынмын. Жалпы бұл күйді бұрындары біз ойнай беретіміз. Қазір енді ақыр енді өзіміз орта жасқа келгеннен кейін барып, зерттеу жұмыстарын жүргізгеннен кейін барып, жаңағы ойнағаннан кейін барып, осы әсерлі қылып, жаңағы соның киімін киіп ойнаған дұрыс деп ойлаймын. Қазір енді телеарнаға келгесін, сіздердің араларыңызда өстіп отырмын. Дегенмен де концерт берге шыққанда жаңағындай образда кіріп, сондай киіммен ойнайтынмын. Тамаша. Сол Бақсы күйін сіздерге орындап берейін.
бұл бақсы күйі ерекше әсер сыйлайтын көрерменді бір ерекше күйге бөлейтін туындылардың бірі. Ал енді осы Қорқыт атаның күйлерін қазіргі кезде өз дәрежесіне жеткізіп орындап жүрген өнер иелерін атай аласыз ба? Әрине, қазіргі енді мен Қорқыт атаның күйлері атадан мұраға мұралып келген күйлер ғой. Енді мен арғы жақтан бастаған жөн шығар деп ойлаймын. Қорқыттан кейінгі бізге мәлім жаңағы Ықылас Дүкенұлы деген керемет күйші бар. Оның да көп деген туындылары бар, көп деген күйлері бар. Атап өтсек, Жезкиек, Кер Толғау, Қазан, Қамбар Батыр, Шыңырау деген сияқты керемет-керемет күйлері бар. Одан кейін барып Дәулет Мықтыбаев, Жаппас Қаламбаев, бірақ жаңағы Ықыластан кейінгіде Нұшан Шәйменұлы деген бақсылар бар. Қойлыбай деген бақсы, Қойлыбай деген бақсының шәкірті жаңағы Ықылас. Қорқыттан кейінгі. Сосын барып Дәулет Мықтыбаев, Жаппас Қаламбаев деген кісілер болған. Ал сол керемет өнерлі композитор күйшілерден жаңағы білім алған, менің өзім ұстазым, мәдениет саласының қайраткері, профессор Базархан Қосбасаров деген кісі, сол кісіден жаңағы тәлім тәрбие алған. Одан кейін барып Әбдіманап деген кісі бар, Жұмабеков. Ол кісіде білімісінің үздігі. Одан кейін енді бергі ретте қазіргі жастар енді Раушан Оразбаеваны айталам, керемет қобызшы, Мақсат Медеубекті айталам. Мысалға Мақсат Медеубек көптеген жаңағы неде Тұран ансамблінде жұмыс жасайды. Тұран ансамблінен осы керемет қобыздың, қорқыттың күйлерін дәріптеп, шетелдерге көп шығып, шетелдерінде көрсетіп, жаңағы кейбір бір концертінде дейді. Германияға барғанда осы қобызбен осы жаңағы күйлерді орындаған кезде олар тұрып тыңдаған дейді. Соншалық жаңағы әсер бергендігі соншалық халық тұрып тыңдаған дейді. Сол сияқты жаңағы өте керемет күйші Мақсат, ары қарай Алмат Сайжан деген жігіт бар, Айгерім Қарсақбаева деген бар. Жалпы енді көп қазір қобыз өнері өте дамып келе жатыр. Жалғастырушылар көп, үйренем деген балалар да қазір көбейіп келе жатыр. Иә, енді қобызшылардың алдыңғы қатары ретінде Ықылас атамыздың есімін айтып қалдыңыз. Ол кісі жайында не айтасыз? Ол кісі жаңағы Қойлыбайдың, Қойлыбай бақсының шәкірті болған, керемет күйші болған. Жалпы ол кісінің күйлерінде, Қорқыттың күйлерінде мәселен жаңағы тарихи, философиялық күйлер бақсылық өнерге жақын болса, Ықыластың күйінде жеңілдеу, Жезгиек деген күйлері бар, Аққу деген күйі бар, өте жаңағындай халыққа тыңдауға сондай бір жақсы-жақсы керемет туындылар көп. Енді жаңа Ықылас деп айтып қалдық қой, мен қазір сіздерге назарларыңызға осы Ықыластың Шыңырау деген күйін алып келгенмін. Соны бір тыңдап жіберіңіздер. Шыңырау күйінің аңызында Ықылас дейді, келе жатса дейді, бір күні көшеден келе жатса дейді, талдың түбінде жаңағы торғайлардың ұясы болады ғой. Сол торғайдың ұясынан бір балапаны жерге түсіп қалған екен. Сол түскен балапанның жанына жылан ысылдап келе жатыр екен. Соны көрген жаңағы торғайдың анасы деймін, сол шырылдап жаңағы ұшып жүрген екен. Соны естіген Ықылас қасына келіп жаңағы жыланды өлтіріп, балапанды көтеріп несіне ұясына салады екен. Содан кейін барып жаңағы артынша осы Шыңырау деген күйі дүниеге келген екен. Сол Шыңырау деген күйді орындап берсем сіздерге.
Ол жерде жаңа жыланның сылағаны, торғайдың шырылдаған дыбыстарын естіген болатынсыз. Ол естіген болатынсыз. Енді есіл түсінбей қалған болсаңыздар, ол мына жерде жаңа. Дегенде жыланның келген дыбысы. Дегендер сосын. Дегендер жалпы осындай. Біздер негізі күйді айтып отырып, тоқтап-тоқтап түсіндіретініз негізі балаларға. Сол кезде балалардың да қызығушылығы ояна түседі дейсіз ғой. Тамаша. Ал осы өнердің жаңа деңгейге шығып, жаңа бір леппен қайта дамуы үшін қандай әрекеттер жасауымыз керек? Өте керемет сұрақ қойдыңыз. Енді жаңағындай жаңа деңгейге шығару үшін қазіргі жастар көбінесе жаңағындай TikTok, небір жаңағындай Instagram, енді өзім біле бермеймін. Желіге байланып қалған. Иә, сондайларға байланып қалған. Жеңіл желпі музыкаларға құмар, сондай болмас үшін біздер деген осындай жаңды, мына сіздердің шақырып отқан телеарналарыңыз сияқты, осындай ақпараттарды көбірек берсек деген ойдамыз, көбірек концерттер берсек деген ойдамыз. Балаларды қызықтыра білу үшін, қазіргі енді жастар айттырмын ғой, жаңағы мынандай қорқыттың ауыр күйлерін тыңдай беруде, түсіне де бермейді біреулер, жаңа аңызын айтпасаң түсіне де бермейді, сондықтан біз аңызын айта отырып, әдіс-тәсілдерін көрсете отырып, өстіп қызықтыра білеміз. Сол сияқты енді тағы да сіздер назарларыңызға жаңа қобыздың айтып отырмын табиғат құбылыстарының дыбыстарын саламыз деп, небір жануарлардың дыбыстарын саламыз деп, сол сияқты бір қасқыр күйін орындап берсем бе деп отырмын. Тамаша, керемет. Жүрде жаңаға талас көрсетіледі қасқырлардың жан жақтан жиналып. Керемет. Енді мынадай күйден кейін балалардың қызығушылығы оянбауы мүмкін емес. Енді Айгүл ханым арнайы уақыт бөліп студиямызға келіп, тамаша өнеріңізді тыңдарманға паш еткеніңізге алғысымызды білдіреміз. Тек қана жақсы күндерде жолыққанша. Рахмет. Шақырғандарыңызға көп-көп рахмет. Қымбатты көрермен, осымен Қорқыттың күйлеріне арналған хабарымыз тәмам. Біз сіздермен қоштаспаймыз, тек келесі кездескенше дейміз. Шаңырақтарыңыздан қазақтың әні мен күйі үзілмесін.